Солтүстік Қазақстан облысында өнеркәсіп саласын жаңғырту жұмыстары жалғасуда. 2021 жылға да жоспар ауқымда. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов Айыртау ауданына жұмыс сапарымен барып, заманауи сүт фермасының құрылысын және жаңа қазандықтың жұмысын көрді. Сондай-ақ аудан тұрғындарымен де тілдесті. Арна тілшілері тарқатады. Биыл облыс сүт өндірісіне басымдық бермек. Осы мақсатта облыс әкімі Әдемі Астық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің фермасымен танысты. Жоба жетекшісі Бақыт Құсайыновтың сөзінше, кешен Галштейн тұқымды 600 бас ірі қара малға шақталған. Сиырлар арнайы Украинадан сатып алынады. Кәсіпорын жылына 6000 литр сүт өндіреді екен. Ал жаңа кешен пайдалануға берілгеннен кейін сүт өндірісін 7000-ға дейін арттыру жоспарланған. Бұл кірісті жыл сайын шамамен 50 миллион теңгеге дейін көбейтуге мүмкіндік бермек. Айта кетейік, жоба сомасы 150 миллион теңгені құрайды. Нысандардың құрылысын 2021 жылдың соңында аяқтау жоспарланған. Задача, чтобы крупные сельхозтоваропроизводители. Ірі ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер міндетті түрде мал шаруашылығымен айналысуы керек. Бұл біздің алдымызға қойып отырған және іске асуы тиіс міндет. Әр кәсіпорын неғұрлым сүтті көп мөлшерде өндірсе өте жақсы болмақ. Осы арқылы тұрғындарды жұмыспен қамтуда, салықтар мен экспорт саласында дамытамыз. Табиғи әрі органикалық өнім біздің облыс бас ерекшелігі. Прекрасная ауылында 2020 жылы 11 үйдің құрылысы аяқталды. Шарықтандыру жұмыстары да жүргізілген. Қазіргі уақытта жаңа баспана тұрғындары қоныс тойларын тойлауда. Солардың бірі Татьяна мен Владимир. Жас отбасы Тараз қаласынан көшіп келген. Ерлі зайыптының көптен бергі арманы орындалып, жеке баспаналы болды. Мы приезжали, пока здесь пустырь был. Біз бұл жаққа көшіп келгенде үйлер енді ғана салынып жатты. Өзіміз қарап үйді таңдап, құрылыс жұмыстары аяқталғаннан соң көшіп келдік. Үйіміз өте жылы, өзімізге ұнайды. Басқа да туыстарымызды солтүстікке көшіп келіңдер деп шақырып жатырмыз. Іссапар барысында облыс әкімі Арықбалық ауылындағы блокты модульді қазандыққа да соқты. Қазірдің өзінде ол көп пәтерлі 4 тұрғын үйді жылумен қамтамасыз етеді. Жылу желілерінің ұзындығы 3600 метр. Биыл қазандыққа тағы 8 әлеуметтік нысанды, мектеп, мәдениет үйі мен дәрігерлік амбулатория және 10 жеке үйді қосу жоспарланған. Котлы получается мощностью от 0,8 до 1,7. При двух котлов работа получается минимально получается может топить 23 тысячи квадратов, максимально 40 тысяч квадратов. Один котел 0,8, 1,5 и 1,7. То есть получается 15 тысяч, 17 тысяч и 8 тысяч квадратов. Данная получается мощность загружена на 19,5 тысяч квадратов получается. То есть резерв еще 100% у нас имеется на подключение в перспективе частных домов и все остальное. Сондай-ақ аймақ басшысы арна фермерлік қожалығы сүт кешеніне де барды. Мұнда құрылыс жұмыстары аяқталған. Қазіргі уақытта кешенді басқару жүйесі орнатылып жатыр. Кешен 400 бас ірі қара малға шақталған. Жобаның құны 466 миллион теңгені құрайды. Высокопродуктивный скот. Асыл тұқымды ірі қара мал Европадан әкелінеді. Айыртау ауданында алғашқы сүт фермасының ашылуы бұл жақсы жаңалық. Ферма ашылса, жаңадан жұмыс орны пайда болады. Салық түседі, сүт өңдейтін кәсіпорындарға шикізат болады. Өнімді экспортқа да шығара аламыз. Айта кету керек, кешен заманауи құрылғылармен жабдықталған. Бұл сүтті салқындатуға және тасымалдауға арналған танк құрылғысы. Автоматты жуу жүйесі мен басқару орталығы да бар. Бұрын осындай құрылғылар тек Заградовка және Краснополянская жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болған. Мұнда барлық жағдай жасалған, жұмыс ауыр емес, қазір барлық құрылғы жаңа. Онымен жұмыс істеудің өзі қызық әрі тез. Жалпы фермада 4 сауыншы бар, кезектесіп жұмысқа шығамыз. Айыртау ауданында демастық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Борисфен, Нордстрой және Арна фермерлік қожалықтарында сүт фермалары салынбақ. Кәсіпорындар 62 жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Инвестицияның жалпы сомасы 4 миллиард теңгені құрайды. Жансая Қайыпова, Тамерлан Тілеубаев, Рамбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.